Қаржылық сауат. Ақша табу үлкен еңбек, оны сақтай білу кемеңгерлік, ал тапқаныңды орнымен жұмсау өнер. Луци Анни Сенека. Адам баласы ақшаны тапқанымен, оны қалай жұмсаудың жөн-жосығын біле бермейді. Қызметкерлер айлығын, кәсіпкерлер табысын, студент шәкіртақысын дұрыс жұмсауды білмесе, өз еркімен кедейлікке қадам жасайды деген сөз. Қаржылық сауатсыз адам қаржы үнемдеудің өзегі өзіне не қажет екенін білу, жомарттық пен даралықтың ара-жігін ажырата алу деген сияқты мәселеде көп ойлана қоймайды. Сондықтан қаржылық сауат дегеніміз адам өмірінен маңызды орын алар тақырыптың бірі. Кітаптың бұл бөлімінде мұсылман баласының байлық пен дүниеге қатысты ұстанымдары, сондай-ақ қаржылық сауат жайлы кейбір қажетті мәліметтерді айтамыз. Байлық пен кедейлік. Қаржыға әлсіз болса қаз алмайды, ер жігіт малсыз құлаш жаза алмайды. Бұл дүние жұртты алдайтын бейне базар, әр адам өз әлінше базарлайды. Ақан сері Қорамсаұлы. Ақша мен дүние мүлікке қатысты санамызда орнығып, танымызда қалыптасқан көзқарасымызға орай, оған деген қарым-қатынасымыз бен әрекетіміз де әртүрлі болады. Ақша дүние боқ, ақша адамды бұзады. Бай болсам, бала-шағамның психологиясы бұзылады. Тіпті наркоман болып кетуі мүмкін. Ақшаны адал жолымен табу мүмкін емес. Осы халімізге шүкір, ақыретте есебіміз жеңіл болады. Бай болсаң, адал досың болмайды. Жиған дүниеңді өзіңмен бірге алып кетпейсің. Ақшаң қаншалықты көп болса, проблемаң да соншалықты көп болады. Ақшаның артына түссең, мен де бай болар едім. Бай болсам, рухани қуатым әлсіреп, Құдайдан алыстап кетемін. Тырыштанып қажеті жоқ, Құдайдың өлшеп бергеннен артық таппайсың, тағы да басқа. Міне осы секілді ақшаға, байлыққа байланысты бір жақты пікір мен санасын, кедейлік психологиясын торлап алған адам сөзсіз жоқшылыққа тап болуы табиғи құбылыс. Әсіресе кеңес үкіметінің байды, жексұрын, кедейді жағымды етіп көрсету үгіт-насихаты кейбір адамдардың әлі күнге түп санасынан өшкен жоқ. Сондай-ақ дүниені толықтай тәрк етіп, аскетизмге шақырған бір жақты діни уағыздарды байлыққа қатысты қоғамда қате пікір қалыптастырғаны анық. Санадағы мұндай жағымсыз пікір адамды кері тартады. Алдында ақшаға қатысты үлкен мақсат қоюына, басқаша ойлануына, ізденіп еңбектенуіне кедергі келтіреді. Бойдағы қабілет қарымына тұсау салып, ішкі ресурстарының толық ашылуына мүмкіндік бермейді. Сөйте тұра, мұндай пікірдегі адамдар көбінесе байлыққа сырттай қызығып, іштей тамсанумен өмірі өтеді. Өйткені бұндай көзқарас адамның мына дүниедегі материалдық қажеттілігіне кереғар болғандықтан шындыққа жанаса бермейді. Адамның көбі қанағат, шүкір секілді құндылықтарды орынсыз қолданып, онымен өзінің жалқаулығын жабуға, білімсіздігін ақтауға, ішкі мазасыздығын, тіпті қызығу мен қызғанышын жұбатуға тырысады. Ал керісінше, мол ақша мына дүниеде үлкен мақсаттарды орындауға қажет. Балаларыңыздың сапалы білім алуына жағдай жасайсыз. Байлық арқылы мұқтаж жандарға көмектесу мүмкіндігіне ие боласыз. Дәулет жиып, оны Алла жолында жұмсау сауапты құлшылықтың түрі. Материалдық жағдай жақсы болса, шығармашылықпен алаңсыз айналысуға мүмкіндік бар. Көп ақша болса, ел кезіп жер көресің. Көкжиегің кеңейеді. Өзіңе деген сенімің артады. Ел ісіне араласасың. Тағы да басқа. Осы секілді байлыққа қатысты санасында жағымды пікір қалыптасқан адамдар арман мақсаты да асқақ болады. Сол мақсатына жету үшін көп еңбектеніп тер төгеді. Құранның 80-нен аса жерінде намаз құлшылығымен қатар зекет беруді бұйырған аяттар бар. Демек, намаз қандай ұлық ғибадат болса, зекет те сондай маңызды құлшылық. Ал зекет беру мүмкіншілігіне ие болу үшін кісі дәулетті болуға тиіс. Адам жан мен тәннен жаралған. Жанымыздың қажеттігін намаз, ораза секілді құлшылықтармен қанағаттандырамыз. Ал тәнімізді ше? Өйткені тәніміздің де өзіндік қажеттілігі бар. Тән материяға тікелей тәуелді болғандықтан, оның азығы да материалды дүние болмақ. Ал адамның осы қажеттігін өтеу, оны дұрыс әрі адал азықпен қамтамасыз етуі аса сауапты іс. Құранның көптеген аятында дүниесін игі жолда жұмсағандардың дәрежесі жайлы, садақа берудің сауаптылығы турасында қайта-қайта айтылған. Мысалы, Бақара сүресінде мал мүлкін Алла жолында сарп еткендердің, мысалы 7 бірдей масақ шығарған, әр масағында 100 дәні бар дәнек секілді. Алла қалаған пендесіне сауабын еселеп береді. Алла өте кең, сондай жомарт, барлық нәрсенің жай-күйін өте жақсы білетін шексіз ілім иесі. Десе, басқа бір аятта, дүние мүлкін түн демей, күн демей жасырын һәм жария түрде игі жолда жұмсайтындардың Раббылары дәргейінде алатын ерекше сауабы, сыйы бар. Олар үшін әсіресе ақиретте ешбір қорқыныш жоқ, һәм олар
онда әсте мұңаймайды делінген. Пайғамбарымыздың өзі берген қол алған қолдан қайырлы, қуатты мұсылман әлсіз мұсылманнан әлде қайда қайырлы деу арқылы әрдайым берген қол болуға, қайырымды мұсылман деңгейіне көтерілуге шақырған. Сондай-ақ Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалям күпірліктен әрі кедейліктен Аллаға сыйынамын деп дұға жасаған. Адам бол, мал тап. Абай Хакімнің адам бол, мал тап деген сөзінің мәні тереңде. Адамдық қасиетке ие болмай тұрып, байлыққа иелік ету соншалық опа бермейді. Өйткені адам баласы өзінің жаратылыстағы миссиясын терең түсінбесе, ол іштегі эгосын уақытша қанағаттандыру үшін өмір сүреді. Яғни нәпсі қалауын тояттандыруға тырысады. Өзгелерден үстем болу үшін басқалардың назарын өзіне аудару сияқты жалған көріністерге ұмтылғыш келеді. Жұртқа өзін мойындатсам дейді. Ең ірі байдың бірімін, тым мықтымын, тағы басқа жалған мақсат үшін күндіз түні тер төгеді. Мұндай кезде оның ішкі эгосы құдайына айналады. Сөйтіп ол өзінің бар әрекетін ішіндегі эго құдайын қанағаттандыруға жұмсайды. Рухани тұрғыдан кемелдене алмаған жандардың қабілет қарымы жетілген сайын іштегі мені қоса семіріп, тәкаппарлығы қатар өсіп отырады. Олар көбінесе байлықты немесе атақ мансапты өмірінің ұлы мұратына айналдырып алғандықтан, діттеген мақсатына қол жеткізген кезде тәкаппарлыққа бой алдырып жатады. Үнемі басқалардан мақтау мадақ дәметеді. Жасаған жақсылығын міндетіне бастайды. Ал керісінше жинаған дүниесінен немесе атақ Olive & Advisors компаниясының иесі Кирк Стивенсон компаниясы 1,8 миллиард доллардан бар болғаны 1,5 миллиард долларға құлдырағаны үшін пойыздың астына түсіп қаза тапқан. Дәулет жинап бай болу аса терең мәнге ие құбылыс. Мысалы, адам баласы пайдалы кәсіп ашып, халықты жұмыспен қамтып, олардың отбасын асырауларына жағдай жасаймын. Жастардың оқу-тоқуына ынталандырамын. Һәм жан-жақты жетілуіне жағдай туғызып, жақсы азамат болып қалыптасуына көмектесемін деген секілді. Яғни Алла тағала адамға байлықты жеке басы баю үшін емес, жер бетін көркейтсін, жақсылық пен қайырымдылық жасасын деп береді. Егер осы үкімді орындасаңыз, Абай атамыз айтқандай, Алланың сүйікті құлы боласыз. Осы ұлы мақсат жолында жұмсаған дүниең, күш қайратың, сарп еткен уақытың бәрі сауапты іске айнала шыға келеді. Осындағы ұлы мақсат, биік мұратты толық түсінген жағдайда байлықтың мәні ашылады. Олай болмағанда, тек нәпсі тояттандыру үшін ғана ат оздырған, дүние жиған пасық байдың бірі боласыз. Әйтеке бидің батыр боп жауға найзаң тимесе, батырлықтан не пайда? Бай болып халқыңа пайдаң тимесе, байлығыңнан не пайда? Дегені де осы. Шәкәрім Құдайбердіұлы малды жан мен ар үшін жеу керектігін алға тартады. Мақтан үшін мал жима, жан үшін жей. Қазаққа көз сүзбестің қам үшін жей. Арың сатпа, терің сат, адалды ізде. Ғибадат пен адалдық ар үшін жей. Демек, байлыққа қол жеткізу адамның мына дүниедегі негізгі миссиясы бола алмайды. Байлық бар болғаны ұлы мақсат, биік мұратқа жетудің құралы ғана. Мысалы, атақты имам әрі бай саудагер Әбу Ханифаға өзінің сауда керуені жолда тоналып, дүние мүлкі түгелдей жоғалды деген хабар жеткен кезде, ол сәл ойланып тұрып, Аллаға шүкір дейді. Кейін ол кісіге, керуеніңіз аман есен, басы бүтін екен, манаға хабар жаңсақ болды деген сүйінші жеткен сәтте де сәл кідіріп, Аллаға шүкір деп үн қатады. Мұны байқап отырғандар, керуеніңіз жоғалғанда да қайта табылды деген хабар естіген кезде де Аллаға шүкір дедіңіз. Мұның мәнісі қалай деп сұрады. Әбу Ханифа болса, екі жағдайда да жүрегімді тыңдадым. Жоғалды деп қайғырмады, табылды деп шаттанбады, соған шүкір еттім деген екен. Осы оқиғаны естіп сүйсінген бір ақын былай деп толғапты. Мақсатым ұзақ, алдымда теңіз, кетпейме ұзап талпынбай жүрсеңіз. Мәжбүрмін оған теңізбен өтем, дайынба қане бүтін кемеңіз. Әркімге қызық толқынның үні, жан біткен суда қолыңда жүгі, арманың алыс адыра қалар, кемеңнің мінген тесілсе түбі. Дүние теңіз, жүрек бір кеме, болмаса сабақ айтайын неге, астарын ұғын, ақылға жүгін, жоқ барды жырлап, нені айттың деме. Десе дегендей,
Дүние бейне бір теңіз іспетті. Егер адамның ниеті асыл мұрат пен биік мақсатқа құрылмаса, жарты жолда кемесі тесіледі. Тесілген кеме суға батып, жағаға жете алмайтын сияқты, ішіне дүние толған жүрек биік мақсатқа жете алмайды. Ұлы мақсатқа жету үшін жүрек кемеңізге дүние суы кірмеуі шарт. Қол мүлікте, көңіл мәликте, бар мүліктің негізі иесі Аллада болуы маңызды. Бұлай болмаған жағдайда адам баласы тұғырынан тайып, таттана бастайды. Адамның таттануы түрлі қасіреттер мен зұлымдылықта жол ашады. Бұл жайында түрік ойшыл, әлеуметтанушы ғалым Жемил Мерич адам сүю үшін, ал дүние мүлік қолдану үшін жаратылған. Әлемдегі бүгінгі хаос керісінше дүние мүлікті сүйіп, адамды елемеуден туындап жатыр деген екен. Олай болса, өмірдегі мақсатымыз, армандаған жетістіктеріміз ұлы мұрат пен биік мақсат аясында қарастырылса ғана биік аңсарға айналады. Сонда сен адами қарызыңды өтейсің, Алланың сүйікті құлы боласың. Олай болса, қадірлі оқырман, байлық сені емес, сен байлықты басқар. Дүние саған қызмет етсін. Еңбекпен тапқан нан тәтті. Еңбек қылмай тапқан мал дәулет болмас. Қардың суы секілді тез суалар. Абай. Еңбексіз құр арман мен бос қиял жетістікке жеткізе алмайтыны айтпаса да түсінікті. Өкініштісі, бүгінгі таңда көп адам аз еңбектеніп, көп пайдаға кенелу дейтін психологиялық дертке шалдыққан. Көрінбеген нәрсені аламын деп, айрылма қолыңдағы бар малыңнан, деп Мәшһүр Жүсіп ескерткендей, түрлі қаржылық пирамида мен лотерея ойынынан ақшасын судай шашып жүргендер жетерлік. Көрінбейтінді қуалап, құмар ойынға ұтылып жатқандар қаншама. Бұл құбылысты рухани ауру деуге болады, немесе санадағы кедейлік. Бұдан құтылмай еш нәрсе оңалмайды. Құранда әр адам өз еңбегінің қарымын ғана алады делінген. Құдай өзі береді, ризық Алладан дейтін сөздермен жалқаулығымызбен жатып ішер масылдығымызды жаба тоқуға болмайды. Еңбексіз келген ақша адал жолға жұмсалмайды. Еңбексіз мал табуға құмарлық кедейліктің жолы. Абай өзінің аш қарын жұбанама, майлас жемей атты өлеңінде еңбек жоқ, харекет жоқ қазақ кедей. Тамақ аңдып қайтеді тентіремей деп сынай келе, жалға жүр, жат жерге кет, мал тауып кел. Малың болса сыйламай тұра алмас ел. Қаруыңның барында қайрат қылмай, қанға біткен өмірдің бәрі де жел. Деу арқылы ұрпақтан ешбір жұмысты арланбай жасауға, тіпті жалға жүруге, қажет болса бөтен елге, басқа жерге барып ақша табуға шақырады. Сол сияқты Шәкәрім қажы: ерінбесең еңбекке дәулет дайын. Жаратқан жоқ жатсын деп бір құдайың, ойласын деп ой берді көруге көз, аяқ берді тапсын деп басқан сайын. Үйде отырып салғанмен сары уайым, тілегенің тұрама саған дайын. Жүріп тұрып ойланып істеп көрсең, харекеттің білесің сонда жайын. Жатып ішкен жан тыныш, салғырт салақ. Оған арам харекет ой ойламақ. Іздемеген кісіге қайдан келсін, таза киім, жылы орын, тәтті тамақ, деп елді масылдықтан жирендіріп, еңбек етуге, малды мақтан үшін емес, билік мұрат үшін жинауға насихаттайды. Адам еңбегімен сыйлы, маңдай терімен абыройлы, ал жатып шер масылдың өзіне де, өзгеге де, Құдайға да сүйкімі жоқ. Фэн-шуйдің үкімі. Фэн-шуй – даосизм наным сенімдеріне тиесілі мистикалық сенім жүйесі. Фэн сөзі жел, шуй сөзі су деген мағынаны білдіреді. Даосизм құрамында діни философиялық элементтері бар Қытайдың дәстүрлі ілімі. Фэн-шуйді біреулер ілім деп жатады. Бұл ілімге жатпайды. Ол ци энергиясының адам өміріне жағымды әсерін іздеу негізінде пайда болған мистикалық сенім жүйесі. Ци – Қытай философиясында ғаламды толтырып тұрған энергия немесе табиғи күш. Фэн-шуй теориясын құрастырған Ян И есімді кісі. Ол жақсы үй тұрғызу үшін немесе жақсы шаруашылық ашу үшін айдаһардың демі қажет деген. Сөйтіп айдаһардың демі бар деп білген жерлерге жақсы жаман деп өзінше болжам жасаған. Фэн-шуйге әлемдегі ғылыми қоғамдастықта жалған ілім деген баға берген. Мәселен, фэн-шуй жайында ақпаратты алғаш болып Еуропаға апарған Эрнст Айтель бір сөзінде фэн-шуй соқыр сенім жүйесі. Ол адамдарға байлық пен жақсылық әкелу үшін қабірді қай жерден қазған дұрыс, үйді қай жерге салу керек деген секілді негізсіз болжамдарды үйретеді дейді. Ғалымдар фэн-шуйды әу баста өлілерге қатысты әдет ғұрып негізінде пайда болғандығын айтады. Біздің заманымызға дейінгі 9 ғасырда ежелгі Қытайда өлілерді жерлейтін ортақ қабір салу ғұрпы болды. Қайтыс болған кісіні жақындары қалған жерге және өзі қалағандай көме алатын.
Осы жерден фэн шуй сенімі ортаға шығады. Жақындары қайтыс болған адамды өздері жақсы жерге, өліге ыңғайлы деп білген жерге көметін. Осылайша бұл бірте-бірте соқыр сенімге айналып кеткен. Ежелгі Қытайдан бастау алған бұл соқыр сенім біздің дәуіріміздің 11-12 ғасырында үйдің құрылысы мен үй ішіндегі жиһаздарды орналастыру ісіне ауысты. Сондықтан қазіргі таңда пәтер ішін бөліктерге бөліп, қытайлық сувенирлерге көкшіл айдаһар, құрбақа айдаһар, үш аяқты құрбақа, тағы басқа заттармен толтыру ілімге балап, оның тарихын 6000 жылдық деп жүрген адамдарға сенудің ешбір негізі жоқ. Жалған сенім бола тұра, адамдардың фэн шуйге сенуінің астарында сенде бәрі жақсы. Мына сувенирді қойсаң, үйіңе ақша легі ағылады. Айнаны былай қой, есік мына жақтан ашылатын болсын. Мұның бәрі сен үшін жақсы энергия әкеледі деп оңай олжамен тез баюды уәде етіп жатыр. Оңай пайдадан үміт еткен адам, оның дұрыс немесе бұрыстығына және қаншалықты ақылға қонымды екендігіне мән беріп жатпайды. Сөйтіп өмірін қалайша мистикалық жалған сенім принципіне негіздеп жібергенін байқамай да қалады. Шариғи және ғылыми негізі жоқ жалған мистикалық сенімдерге иланып, өмірді соған негіздеу үлкен адасушылық және күнә. Сондықтан жалған сенім мәселесінде абай болған жөн. Әсілінде мұсылмандық сенім бойынша ризық несібені беретін Алла. Адамнан талап етілетін нәрсе болса, жақсы ниетпен қажырлы еңбек. Біреудің қолымен жасалған бақа шаян немесе айдаһар мүсіндері ақша шақырады деп сену сау ақылға сыймайтын дүние. Байлық пен ақша тартатын асыл зат адамның шынайы ниеті мен еңбегі. Абай да бұл принципті 4-ші қара сөзінде қулық саумақ, көз сүзіп, тіленіп, адам саумақ, өнерсіз иттің ісі. Әуелі Құдайға сиынып, екінші өз қайратыңа сүйеніп, еңбегіңді сау. Еңбек қылсаң, қара жерде береді, құр тастамайды деген. Олай болса, елімізде өздерін ментор, коуч санап жүрген кейбір отандастарымыз адамдардың сауатсыздығы мен сенгіш мінезін пайдаланып, дінімізге қайшы өзге елдің жалға сенімін тықпалап, еш пайдасы жоқ мүсіндерді, әмияндарды сату арқылы қалталарын қампайту әрекеті шариғи һәм адами тұрғыда күнә болмақ. Пайғамбардың тіленшіге өсиеті. Бір күні пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға тақыр кедей кісі келіп қайыр тілейді. Пайғамбарымыз оған үйіңде қандай дүние бар дейді. Әлгі кісі үстімізге киетін әрі төсеніш ретінде пайдаланатын бөз бен су ішетін ыдыс бар дейді. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам үйіндегі сол екі затты алып келуін талап етеді. Сахаба заттарын бірден алып келіп пайғамбарға табыстайды. Алла елшісі, мына заттарды кім сатып алады деп сахабаларына ұсыныс тастайды. Бір кісі тұрып, мен бір дихрамға сатып аламын дейді. Пайғамбарымыз, кім көбірек ақшаға сатып алады деп тағы 2-3 рет сұрайды. Мен 2 дихрамға аламын деп ниет білдіреді басқа бір сахаба. Заттар сол кісіге сатылады. Алла елшісі 2 дихрамды кедей кісіге беріп, бір дихрамына отбасыңа азық ал екіншісіне базарға барып балта сатып әкел дейді. Базардан балта сатып әкелген адамға пайғамбарымыз, енді орманға барып отын шауып, соны сат. 15 күн бойы мен сені мына арадан көрмейтін болайын дейді. Әлгі кісі пайғамбар айтқандай отын шауып, оны базарға сатып, 10 дихрам ақша табады да, отбасына азық-түлік, киім-кешек сатып алады. Мұны көрген Алла елшісі, міне, бұлай жасауың қиямет күні қайыршылық салдарынан жүзің қара дақ болып келуінен әлде қайда қайырлы дейді. Аталған қиссаның ғибрат алар тұсы көп. Қысқаша қайратын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алдына келген кісінің мәселесін түбегейлі шешудің жолын көрсетті. Балық емес қармақ ұстатты. Қаржы табу үшін мүмкіндікті сырттан іздемеу. Өз әлеуетің мен қабілет қарымыңды дұрыс бағалап, қолыңнан келетін істі таба білудің маңыздылығын байқаймыз. Сахабалардың бір-біріне қолдау көрсетуі. Бөз бен су ішетін ыдысты 2 дихрамға сатып алған кісіге бәлкім бұл заттар мүлде қажет емес шығар, бірақ қиналған кісіге қолдау көрсетті. Пайғамбарымыз кім көбірек ақшаға сатып алады деп тағы да 2-3 рет сұрау арқылы сатылатын заттардың бағасын арттырып бәс сауда жасады. Кедей сахабаның кеңеске құлақ түріп, аянбай еңбек етуі, жауапкершілікті сезініп, сенімді ақтауы да үлгі аларлық әрекет. Өз ісіңнің шебері бол. Ғажайып істі жасаудың жалғыз жолы істеген ісіңді шынайы жақсы көру ғана. Стив Джобс.
Ғалым ғылымында, кәсіпкер кәсібінде, құрылысшы құрылысында, дәрігер емдеуде, мұғалім сабақ үйретуде, қысқасы әркім өз саласының жілігін шағып, майын ішкен, хас шебер болуы ләзім. Бір адам әр салада хас шебер болмауы мүмкін. Оған қамшының сабындай ғұмыры да, қарым-қабілеті де жетпеуі ықтимал. Бірақ әр адам бір саланың шын шебері болуына толық мүмкіндігі бар. Бір саланың майталман маманы болу үшін 10 000 сағат жұмсау қажеттілігі айтылады. Әр саланың басын бір шалғаннан бір істің мықты маманы болған әлде қайда артық. Алла елшісі бір хадисінде Алла тағала сендердің араларыңда істі кемеліне жеткізіп, сапалы істейтіндерді жақсы көреді деген. Абай айтпақшы, адамның көңілі шын мейірленсе, білім ғылымның өзі де адамға мейірленіп, тезірек қолға түседі. Белгілі бір істі хас шебері болу үшін әуелі ол істі шын сүюің керек. Таңдаған салаң қолыңнан ең жақсы келетін іс болуы қажет. Сонда жасаған жұмысыңның ләззат аласын. Адам өзі сүйетін, қолынан жақсы келетін, халыққа пайдалы іспен айналысқанда ғана жақсы нәтижеге қол жеткізеді. Кез келген іс махаббатпен нұрланады. Шын сүйіспеншіліктен туған дүние ғана сұлу һәм құнды болмақ. Шеберлік ұдайы біліміңді жетілдіруді, қажырлы еңбекті, ұзақ уақыт табандылықты талап етеді. Әсіресе қазіргі заманда барлық сала өте жылдам өзгеруде. Әр салада күн санап жаңа дүниелер пайда болуда. Кешегі білгенің бүгінге жарамайды. Сондықтан кәсіби илігіңді дамытуға тоқтаусыз инвестиция құйып, жетілдіріп отыруың міндет. Шеберлігіңді арттыру үшін қай жерде, ненде елде, қандай курс болса да соны үйренуге талпын. Өкініштісі, бізде көптеген мамандық иелері университетте алған білімімен шектеліп қалған. Кейбір кісілер кәсіп бастай сала бірден баюды көздеп түскен қаржыны өз кәсібін дамытып, өркендетуге қимай жатады. Соңында бәсекеге шыдас бермей, дағдарысқа ұшырайды. Бұл сапалы іс істеу құндылығының бойға сіңбеуінен туындайды. Бірінші орынға ақшаны емес, елге сапалы қызмет ұсынуды қойғанда бәрі басқаша болады. Мейрамхана аштыңыз ба? Әуелі ақшаны емес, халыққа ең сапалы, пайдалы тамақ беруді ниеттеніңіз. Кез келген салада солай. Құранда «Уа Мұхаммед, мұсылмандарға былай деп айт, қарекет қылыңдар, істеріңді Алла да, оның елшісі де, мүміндер де көреді» дейді. Демек, әр ісімізді Алланың, пайғамбардың халықтың назарына ұсынатын деңгейде сапалы атқаруға тырысуымыз қажет. Ол үшін істеген ісіңнен бірінші кезекте қалтаңа түсетін ақшаны емес, көпшілікке пайдалы болуды көздесең, жұмысың нәтижелі һәм сапалы болады. Хақтың разылығын, халықтың алғысын аласың. Ал ризашылық бар жерде мол береке мен биік нәтиже болары сөзсіз. Еңбек адамнан, ризық Алладан. Әуелі Құдайға сыйынып, екінші өз қайратыңа сүйеніп, еңбегіңді сау. Еңбек қылсаң, қара жерде береді, құр тастамайды. Абай. Алла тағала мына дүниеде әр нәрсені себеп-салдар заңдылықтарына байлаған. Жақсы өнім алу үшін тыңайған жер жырту, дұрыс тұқым таңдап, оны уақытылы егу, дәрісін шашып, тыңайтқыш құю, арам шөптен залалсыздандыру, үнемі суару секілді барлық шарттарды дұрыс орындауға тиіссің. Одан кейін нәтижесін Аллаға тапсырып, шынайы тәуекел ет. Еңбек еттім, енді сөзсіз бай боламын деген ұғым өте қате. Егер барлық еңбек еткен адам міндетті түрде бай болатын болса, кәсіби дағдарыс ұшырап, қарызға батқан кәсіпкерлер болмас еді. Адам қанша еңбек етсе де, ризығының мөлшерін, берекесін Алла береді. Құранда бұл жайлы, расында Раббың қалағанына ризық несібен молынан береді, қалағанына аз әрі өлшеп береді. Ол құлдарының жағдайынан толық хабардар, олардың жай-күйін анық көруде, делінген. Құранда осындай мағыналы бірнеше аят бар. Алла тағаланың Раззақ деген есім сипаты осыны меңзейді. Сондықтан ризыққа байланысты формуланы дұрыс қою керек. Еңбектенесің, байлыққа жеткізетін барлық шарттарды орындайсың, бірақ Алла тағалаға кімге, қашан және қай жерде қалай беретінін өзі біледі. Адам баласы Алланың құзыретіндегі ризық беру, нәсіп ету ісінде бақылауына алып, осында ұстауға ұмтылғанда уайым қайғы, стресс пайда болады. Жетістікке жеткен кәсіпкерлермен сөйлескенінде, олар өздерінің қажырлы еңбегінің жанында жоспарда жоқ мүмкіншіліктер мен сәті түскен кездесулер нәтижесінде кәсіптерінің өрге домалап, мол дәулетке қол жеткізгендіктерін айтады. Мысалы, белгілі кәсіпкер Сырымбек Тауа алғашында елімізге Жапониядан көлік әкеліп сатумен айналысады. Бірде оған Гонконгтан 2 автобус көлігін әкеліп беруге тапсырыс түседі. Кәсіпкер дереу Қытайға барып, тапсырыс бойынша 2 автобусты сатып алады.
Қайтарда көліктің салоны бос қайтпас үшін оған қандай да бір заттар тиеп алу идеясы туады. Сөйтіп автобус орындықтарын шешіп, оның артындағы бос орындарға жинастырады. Ойлана келе балаларға арналған киімдер мен ойыншықтар сатып алады. Бірақ екі автобуста да бос орын әлі жеткілікті еді. Сөйтіп жүргенде ескі көліктерді бөлшектеп сататын пакистандықтарға жолығып қалады. Нәтижесінде ешкімге қажеті жоқ үйіліп тұрған ескі көліктердің доңғалақтарын автобусқа тиеп алып жолға шығады. Елге жеткен соң қызық болғанда әкелген автобустан емес, керісінше ескі көлік доңғалақтарын сатудан көбірек пайда табады. Сырымбек та осылайша кездейсоқ жаңа кәсіптің жолын табады. Кейін табанды еңбегінің арқасында көлік доңғалақтарын шығаратын Қытайдың Triangle және Жапонияның Yokohama компанияларының Қазақстандағы дистрибьюторлығына қол жеткізеді. Осылайша Сырымбек бауырымыз кездейсоқ ұшырасқан кәсіптік бағытының арқасында ірі бизнесменге айналады. Демек, табанды еңбек бізден, ал сәттілік пен несібе, береке мен рызық Алладан. Дінге бет бұрған кейбір кісілер керісінше Алла өзі береді, ризық Алладан деп өздерінің жалқаулығын дінмен жабуға тырысады. Бұл үлкен қателік. Құранда намаз өтеген соң жер бетіне тараңдар және Алланың шексіз шарапатынан ризық несібелеріңді іздеңдер. Бұған қоса Алланы көп еске алыңдар, сонда мақсат мұраттарыңа жетесіңдер делінген. Бұл аятты мұсылман баласының еңбек пен ризыққа қатысы формуласы деуге болады. Құлшылығыңды орындаған соң жаһан кезіп, ризық іздеп, еңбек етуді бұйырады. Аяттың соңындағы Алланы көп еске алыңдар сөзінен істің нәтижесін Аллаға тапсыру қажеттілігін, дұға тілектің керектігін нұсқайды. Ешкімнің ақысын жеме. Адал еңбекпен мал іздемек – ол арлы адамның ісі. Абай. Мал дәулетіңнің берекелі болуы кісі ақысын жемеумен тікелей байланысты. Алла елшісі бір хадисінде жұмысшының ақысын маңдай тері кеппей тұрып беріңдер дейді. Яғни қарапайым жұмысшының айлығын асыға күтіп отырған үйінде бала шағасы бар. Кәсіпкер соны түсініп, үлкен жауапкершілікпен сезінуге тиіс. Сонда оның тапқаны адал, көңілі тыныш. Еңбегі дұрыс бағаланып, еңбек ақысын уақытылы алған жұмыскер жұмысын бар ықыласымен адал атқаратын болады. Дәстүрлі әнші Жәнібек Карменов бұл жайлы былай дейді. Еңбекпен еккен бәйтерек, күтімін тапсаң солмайды. Қулықпен тапқан мал арам, өзіңе қайыр болмайды. Рас, қулықпен біреудің еңбегін жеп тапқан табыстың түбі жақсылыққа бармайды. Адал табысқа ынталандырылған Алла елшісі, бала шағасын адал табыспен асырауға тырысып жүрген адам Алла жолында күрескермен тең. Ар ұятын сақтап, адал дүние іздегендер шейіттермен деңгелес деген. Студент әулие. Бірнеше күн бұрын Астанадағы Мұмтаз мейрамханасында жүздері таныс екі жігіт күлімдеп келіп, ерекше ықыласпен амандасты. Бірден тани кеттім. Дастан мен Манас. Дастарханға шақырып едім, бірден келісе кетті. Әңгімеміз жарасып, осыдан дәл 8 жыл бұрын болған оқиғаны еске түсірдік. Бұл екі жігіт менің көзімде жер бетіндегі тірі жүрген әулие. Неге дейсіздер ғой? Айтып берейін. Алматыда діни басқармада бөлім меңгерушісі болып жүрген кезім. Бір топ жігіт менен өмірлеріндегі маңызды бір мәселенің фәтуасын сұрай келіпті. Мұқият тыңдадым. Екеуі де QuestNet желілік маркетингінің Қазақстандағы басты лидерлері. Екеуі де студент болғанына қарамастан, Қазақстанда осы істі дөңгелетіп, айына емес күніне қыруар табысқа кенеліп, қалталары майланып жүрген көрінеді. Мінгендері қымбат көлік, күнделікті асты тек қымбат мейрамханалардан ғана ішеді. Жұмыстарының дөңгелегені соншалық, аз ғана уақыттың ішінде бір ғана Алматыда 27 офис ашып үлгерген. Қанаттарының астында 9 мыңға жуық адам тіркелген. Осындай пайдаға кенеле тұра, жүректеріндегі иман үні оларды менің алдыма бірақ шығарды. QuestNet желілік маркетингі адал ма, арам ба? Сұрақ күрделі. Ал арам болса ше? Күнделікті құйылып жатқан пайданы алақанының сыртымен ысырып тастап, баяғы тас қалпына, студенттік қарапайым өмірге қайта түсуге күш жігері, жүрегіндегі иман қуаты жетер ме? Күмәнді. Мен істің мән-жайын, аталмыш маркетингтің жұмыс істеу тәртібін тыңдағаннан кейін оларға екеуіңізден естіген мәліметтерге ғана сүйеніп, мұндай күрделі мәселенің үкімін дәл қазір табан асты шығарып бере алмаймын. Маған ертең арнайы келіп, бейне бір жаңа клиенттеріне түсіндіріп жатқандай осы маркетингті егжей-тегжейлі таныстырыңыздар. Қосымша кітап, брошюра секілді түсіндіру құралдарыңыз бар болса, оны да өздеріңізбен бірге ала келіңіздер. Сонда ғана толыққанды жауабын айта аламын деп шығарып салдым. Ертесі жұмыстан кейін бір топ жігіт болып кабинетіме кірді.
Мен оларға айналайындар, білемін, сіздер осы сауда түрі арқылы қомақты қаржы тауып жүрсіздер, сондықтан сіздер адал болса екен деген ниетпен келіп отырсыздар. Басқаша айтсақ, адал болсын, қайткенде де адал болу керек деген көңілде, сондай психологияда тұрсыздар. Ал мұндай күйдегі адам көбінесе өздері қаламаған арам деген үкімді естігенде, өздерінше түрлі ақтау мен сылтау іздеп, түрлі дәйектерді алға тартып, өздеріне керек адал деген үкімді естігенге дейін байыз таппайды. Ендеше сіздер осыған абай болыңыздар. Менің келтірген дәйек-деректерімнің ой таразысы мен ождан безбеніне салып, әділ қорытынды жасаңыздар дедім. Олар, оныңыз рас, сондай күйде отырмыз деп бір күліп алды. Манас деген жігіт маған аталмыш желілік маркетингті таныстырып жатыр. Талай адамның оп-оңай басын айналдырып алатын, өздері әбден машықтанған жүйемен зуылдатып түсіндіріп жатыр. Мен нақты сұрақтар қойғанда іркілдеп қалады да, айналып қашып басқа жағын түсіндіре бастайды. Осылай бірнеше қисынды сауалдамаларды қойдым. Мардымды жауаптан гөрі жалтырмалы сөздер естідім. Түсінікті болды. Бұл сауда түрі күмәнді. Бірнеше күннен кейін тағы да келіңіздер. Оған дейін мен сіздерге әкелген мына 11 баспалдағы атты кітапты оқып, толыққанды байламға келіп, нақты үкімін айтамын деп шығарып салдым. Кітапты түгел оқыдым. Бұл сауда түрінің нағыз алаяқтықтың кәсіби түрі екеніне көзім әбден жетті. Не керек? Бірнеше күннен кейін әлгі жігіттерге бұл сауда түрінің харам екенін егжей-тегжейлі, нақты дәйектермен түсіндірдім. Бірен сараны болмаса, көбісі еріксіз әрең бас шұлғып отыр. Көздерінде енді не істейміз деген қорқыныш пен қимас қарас байқалады. Мен оларға өздеріңіз де байқағандай бұл сауда түрі алаяқтықтың кәсіби үлгісі екендігінде сөз жоқ. Әрине сіздерге мұны тастау оңайға соқпас. Бірақ дүниелік баянсыз арам пайдан емес, ертеңгі болатын мақшардағы беретін ауыр есебімізді ойлауымыз керек. Дегенмен сіздерге мынаны сүйіншілеп айта аламын. Егер Алла ризалығы үшін осынау арам пайдадан шын ықыластарыңызбен бас тартатын болсаңыздар, екі дүниеде де жаман болмайсыздар. Ерте ме кеш пе мұның қарымы сөзсіз қайтады. Бастапқы кезде сіздерге ауыр болады. Қайтадан жатақханаға, қарапайым өмірге қайту қиын соғады. Бірақ Алланың ризалығы үшін бәріне көнесіздер деп шығарып салдым. Айтқанымдай психологиялық һәм материалдық өте ауыр жағдайда бастарынан кешіріпті. Жинаған ақшаларын қанатының астындағы адамдарға таратып береді. Өйткені пирамиданы өздері тоқтатқан жағдайда у-шусыз кету үшін солай істеуге міндетті. Олар кеткен соң 27 офистің көбі жабылып, қанаттарының астында тіркелген 9000 адам тарыдай шашылып кетеді. Бір күні қалтамызда ыстық ас жеуге көк тиынымыз жоқ. Бөлмеме келіп, нанға майонез жағып жеп отырған аянышты жағдайымды көргенде бір студент танысым мені қағанат асханасына апарып бір тойдырған еді деп, дастан қаржылай қатты қиыншылық көрген күндерін еске алды. Енді естіп отырмын, жұмыстарының кері кеткеніне ашуланған аталмыш желілік маркетингтегі қыруар табыс тауып жүрген басқа бір лидері осының бәріне себеп болған қайраттың көзін құртқызамын деп ант ашыпты. Қытайдағы компанияның есеп шотына бұрынғыдай ағыл-тегіл құйылып жатқан ақша азаяды. Көп өтпей шетелден компания басшыларының 2 адамы ұшып келіп, Дастанды қайтадан QuestNet желілік маркетингіне жұмыс істеуге көндірмек болады. Тіпті олар жұмыстарына кедергі болған менің фәтуамнан да хабардар болыпты. Қайрат деген кім? Керек болса басқа үлкен дін ғалымдарының фәтуа аламыз дегенде көрінеді. Тіпті оған Bentley автокөлігін және Алматы қаласынан аса қымбат тұратын пәтер ұсынады. Бірақ Дастан бауырымыз жоқ деп үзілді-кесілді бас тартады. Міне ерлік, міне имандылық. Бір күнде тап-тақыр кедейге айналатынын білсе де, ондағы иман қуаты 5 күндік дүниедегі харам табысты емес, тура жолда ақыреттік сауапты таңдатты. Міне иманның сиқырлы күші, міне тірі әулие. Дастан QuestNet желілік маркетингінен кеткен соң қаржылай қатты қиналып қалады. Жатақханада нанға майонез жағып жеп отырғанымды көрген бір танысым мені қағанат кафесіне апарып ас берді деп шалқыған өмірден соң әп-сәтте кедейге айналған сол күндерін есіне алғаны бар. Оқуын бітірген соң Дастан бірнеше жыл әскери мекемеде қызмет атқарды. Ал бүгінде еліміздің бірнеше қаласында табысты жұмыс істейтін дәми ресторандар желісінің иесі. Дастанның тарихы жаратқанның ешбір шынайы ниетті, ізгілік амалды қайтарымсыз қалдырмайтындығының тарихы. Ал мен жылдар бұрын айтқан сүйінші хабарымның орындалғанына куә болып жаратқанға шүкір еттім. Үнемдеу құндылығы. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, 5 дұшпанын білсеңіз. Абай.
Қаржы үнемдей білу адам өмірінде аса маңызды рөл атқаратын қарекет. Адам үнемдеу құндылығын үйрену арқылы межелі мақсатына оңай жетеді. Үнемдеу ұғымына адамның бойындағы қажырлық қайраты мен сабыр тағаты секілді дүниелер де кіреді. Мәселен, бойдағы сабыр қуатын үнемдемей, болмашы нәрселерге сарқып берген кісі қажетті сәтте байсалдылық таныта алмайды. Өткен іске өлердей өкініп, немесе болашақты қатты уайымдаған кісі дәл қазіргі шаққа қажыр қайраты, сабыр қуаты жетпей қалады. Адам бойындағы күш қуатын үнемдемей, ұсақ-түйек істерге төгіп тастаса, маңызды жұмысқа келгенде күш-жігері жетпей, әлсіздік танытады. Қаражат та солай. Үнемдеуді өмірлік қағида етіп алған кісінің табысы берекелі болады. Бірақ үнемдеуді сараңдықпен, жомарттықты ысырапшылдықпен шатастыруға болмайды. Орынсыз жерде үнемдеу сараңдық, ал жөнсіз жерде шашып төгу жомарттық емес, ысырап. Үнемдеуге байланысты қазақтың мынандай жақсы сөз қалған: тарта-тарта жесең тай қалар, қоя-қоя жесең қой қалар, қоймай жесең нең қалар. Қолыңдағысын үнемдеп қолданатын кісі Алла берген нығметтердің қадірін түсініп, шүкіршілік жасап жатыр деген сөз. Шүкіршілік тек қана Алла бергеніңе шүкір деп айтумен бітпейді. Шүкіршілік қолдағыны үнемдеп, әрі керек жеріне жұмсаумен жүзеге асады. Мұндай шүкірдің сыйы еселенеді. Алла тағала аятта: егер шүкір етсеңдер, нығметіңді арттырамын дейді. Қаражаттың бір бөлігін жинай берумен байып кетпеуің мүмкін. Бірақ дәл керек кезде жеке қорың болады. Қысылтаяң шақта ешкімге алақан жаймайсың. Бұл жайында пайғамбарымыз бір хадисінде: үнемшіл кісі ешкімге қол жайып мұқтаж болмайды деген. Сондықтан әркім өзінің шынайы қажеттілігін анықтап алуы керек. Өзіне не керек екенін анықтай алмаған адам әрдайым ысырапқа бір табан жақын жүреді. Мәселен, қымбат мейрамханаға бару үшін қарыздану керек пе? Әлбетте жоқ. Болмашы ләззат үшін қарызға кірудің қажеті жоқ. Бір мәрте ләззат алды, ләззаттың әсері кері кетті. Ендігі жерде бір ай бойы күйзеліске түсіп, қарызбен жабалмай жүргеннің несі жақсы? Сол сияқты жарты қойдың етіне кететін ақшаны бір отырғанда шашып тастап, жарты ай бойы етсіз отырудың қандай мәні бар? Хакім Абай ебін тауып дүние жинауға әрі оны жұмсауда ысырапқа салынбауға шақырады. Ол өзінің «Қуанбаңдар жастыққа» атты өлеңінде: адалдан тапқан тиынды салда сақта қапшыққа, қолдағыңды қорғап бақ, мал арзан деп аптықпа, сыпайы жерде шаруа ойла, даңғойланып аптықпа дейді. Адалдан тапқан ақшаны ақылмен жұмсау талап етіледі. Даңғойланып алды-артын аңдымай, ақшасын шашқан адамның шаруасы ешқашан оңай алмайды. Қолдағы барды әрдайым ойын-сауыққа, пайдасыз жиындар мен керексіз нәрселерге шашу ысырап. Ысырап берекенің қас жауы. Біле жүріңіз, ысыраптың кесірінен әлемде жыл сайын 1,3 миллиард тонна тағам қалдық болып қалады екен. Босқа кеткен немесе жоғалған тағам шамамен 1 триллион ақш долларына тең. Тағам қалдығының 1/4 бөлігі әлемде аштықтан зардап шегіп жатқан 795 миллион адамды тамақтандыруға жеткілікті. Бай елдердегі тағам қалдықтары 222 миллион тонна, Сахараның оңтүстігіндегі барлық Африка мемлекеттерінің өндіретін тамақ көлеміне пара-пар. Бір Еуропаның тағам қалдықтары 200 миллион аш адамды тамақтандыра алар еді. Тағам қалдықтары жаһандық климаттың өзгеруіне жеделдететін 3,3 миллиард тонна көмірқышқыл газын шығарады. Әлемде өндірілетін барлық тағамның 1/3 бөлігі қалдық болып қалады. Әлемдегі таза судың 25% қолданылмайтын тағамдарда суаруға пайдаланылады. Минимализм. Өзін-өзі өзгешілікпен артық көрсеткен адам нұрын гүлін бұзады. Абай. Минимализм қазір трендке айналған өмір сүру философиясы. Минимализм, яғни үнемшіл ғұмыр сүру, ең әуелі санада қалыптасуға тиіс. Қазір қоғамның проблемасы аса қажет емес заттарды, құралдарды, киім-кешекті, азық-түлікті өмірлік зарулік деңгейдегі қажеттілікке айналдырып алуында жатыр. Өткен жолы бір танысым дүкен кассасының жанында тұрып, адамдардың не сатып алып жатқанын әдейі мән бердім. Сонда байқағаным, алынған заттардың көбісі онсыз да өмір сүруге болатын аса қажеттілігі жоқ кәкір-шүкір бірдеңелер деп еді. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям бөлмесіндегі заттарға назар аударсаңыз, барынша минимализммен өмір сүргеніне көз жеткізесіз. Смартфон әлемінде төңкеріс жасаған Стив Джобс та азғантай жиһаз, қарапайым декорлы жерде жұмыс істегенін ұнатқан.
Түрлі таныстарының жанында олардан өзін төмен сезінбеу үшін көптеген адам өздеріне қажет емес, өмір сүру стандартына сай келмейтін қымбат заттарды алуға мәжбүр. Сөйтіп қарызға кіреді. Мысалы, адамдар қолында әп-әдемі бүкіл қажеттігін өтеп тұрған сапалы телефоны бола тұра, жаңа серия шықты десе, қарыздан болса да қымбат телефон алуға тырысады. Кейбір бизнес-коучтар қарыздансаң да бағасына қарамай қымбат болса да ұнаған нәрсеңді сатып ал деп желіктіреді. Неліктен деп сұрасаңыз, әлгі затты алған соң оны төлеу, қарыздан құтылу адамға мотивация береді деген ессіз жауапты естисіз. Бұл біздің ысырап етпеу құндылығымызға қайшы. Қарыздану мұсылман адамға мотивация бола алмайды. Қолдан жасалған қысым арқылы стресске түсудің қажеті жоқ. Қанша жерден есебің мықты, еңбегің күшті болса да, ризықты беретін Алла тағала екенін ұмытпау қажет. Осындай мотивацияны естіп алған бір кәсіпкер інім $130 000 қымбат көлік алғалы жатқанын айтып қалды. Себебін сұрағанымда, араласатын жолдастарының бәрі қымбат көлік мінеді. Олардың қасында мына көлігімен ыңғайсызданамын деді. Оның ыңғайсыз сезініп жүргенін бір жылға ғана болған жап-жаңа көлік. Ал ана көлікті алу үшін керекті ақшаның жартысын қарызға алғалы тұр. Сенің мына көлігіңді менсінбейтін достың саған қажеті қанша? Одан да сол ақшаңды кәсібіңе салып дамыт деп кеңес бердім. Абай айтпақшы, тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озбақ. Онан басқа нәрсемен оздым ғой демектің бәрі де ақымақтық. Елден ерекшелену үшін дөң киген көлік мініп, биік үйде тұру үшін белшеден қарызға батудың еш қажеті жоқ. Сыртына қарасаң, керемет бай, ешқандай проблемасы жоқ бақытты адам сияқты көрінуі мүмкін, бірақ белшеден қарыз. Өмір сүру стандарты мен тапқан табысы бір-біріне сәйкес келмейді. Біреуден ерекшеленіп көрініп қалуға тырысудың өзі санадағы дерт. Өз өміріңмен емес, өзгенің өмірмен өмір сүру. Ал шынымен қажет болса, үнемшілікке бармай қалағаныңды алу керек. Бірақ жұрт көрсін, ел айтсын деп емес. Осындайда шәкәрім данышпанның мына бір сөзі еріксіз ойға оралады. Қайтер еді жігіттер, тым қымбатты кимесек. Мақтан үшін борышты үсті-үстіне үймесек. Қаладағы байлардың ыңғайына билесек. Аяғында қайтеміз, банкрот боп күйресек. Орта кесек ұрыса ма, біз ешкімге тимесек. Мұнша неге құмарсың, түбі пайда емеске. Күміс тұрман тағынып, мен қалай деп егеспе. Қарызданып күн сайын, шаруа кетті келмеске. Шәкәрімнің айтуынша, ысыраптың түбінде мақтангөйлік жатыр. Байлардың ыңғайына билеу тұр. Елдің сөзі, жұрттың пікір үшін даңғойлыққа салынып, қарыздану ақылды кісінің ісі емес. Мұның түбі кәсіптің кері кетуіне, дағдарысқа жол ашады. Кісі қолындағы қаржысын дұрыс басқаруды білмей, мақтангөйлік пен дара ақылыққа салынса, сөзсіз ысырапқа жол береді. Ал ысырап адамды қарызға батырады. Белшеден қарызға батқан кісінің жағдайы қайта оңалуы қиын. Қарыздар кісі қарыз берген адамның алдында төменшіктеп тұрады. Ал қарыз берген кісі өктемдік жасап, қарызын қайтарғанша тізесін батырып, бетіне салық қылуы мүмкін. Мұның бәрі адамның көңіл күйіне, өміріне кері әсер етеді. Мәшһүр Жүсіп жөнсіз қарыз алудан сақтандырып былай дейді. Сүйкімді біткен жұртқа болам десең, ешкімнен дүние сұрап аузыңды ашпа. Біреуден соң берем деп борыш алма, басыңды байлауда қып кілтке салма. Кісіден дүние алғаның құл болғаның, кіріптар өз-өзіңмен болып қалма. Осы орайда басымнан өткен мына бір уақиғаны айта кетейін. 1995 жылы Мысыр елінде оқута жүрген кезім. Ол кездегі Қазақстанның экономикалық жағдай өте ауыр. Енді ғана шатқаяқтап аяғына тұрып келе жатқан тұс. Жазғы демалыста елге келіп кетуге қалта көтермейді. Азғантай шәкіртақы жетпейді. Басқа балалар жазғы демалыс сайын еліне барып келіп жатты. Ал мен Каирдың аптап ыстығында қала бердім. Отбасында 10 ағайындымыз. Ауылдағы ата-анам ақша жіберуге шамасы келе бермейді. Мал арзан. Маған билет алу үшін қолдағы бүкіл малды сату керек. Осыны сездім де әке-шешеме салмақ салмауға тырыстым. Не керек, 3 жылдан астам уақыт ел бетін көрмедім. Азғана шәкіртақым айдан айға зорға жетеді. Телефон байланысы ол кезде өте қымбат. 1-2 минут хабарласып, әке-шешемнің дауысын естудің өзі бір ғанибет. Арамызда елге жылына 2 мәрте барып келетін жағдайы жақсы кісілердің балалары да болды. Үйлерінен тұрақты қаражат келіп тұрады. Қалаған шашып жейді. Алайда сол азаматтар келесі шәкіртақы түскенше ақшасы бітіп,
бізден қарыз сұрайтын. Кейіннен сол жігіттер елге оралған соң да қарызға белшеден батып жүргенін байқадым. Мұның бәрі дарақылық пен ысыраптан, қаржыны дұрыс басқара алмаудан туындайды. Қазақтың той-томалағы мен өлім-жітімі де ысырапсыз болмай тұр. Көбінесе ұят болады мен ел не дейдінің кесірінен мәнсіз істерге ұрынуда. Орынсыз той-думан көп, тұсаукесер тілашар, 10 жылдық, түген жылдық деп шашылып той жасау сәнге айналды. Оның үстіне шамасына қарай той жасаудың орнына өсімге ақша алып, қарызға батуда. Той жасағанда көрпеге қарап көсілуге әбден болады ғой. Қымбат көліктер керуенін ұйымдастырмай-ақ, лимузинге мінбей-ақ, қымбат әншілер мен бағасы удай мейрамханаларды жалдамай-ақ, қарапайым жерде ең жақын адамдарды шақырып ақ батасын алуға болады емес пе? Не нәрсе болсын, елден тым ерекшеленбей орта жолды ұстанған дұрыс. Бұл жайлы шәкәрім қажы. Сыртын түзеп кейбіреулер аласырды. Киіміне мақтанған баласынды. Ат болсын, киім болсын, мінез болсын. Құба төбел істі қыл жарасымды. Құба төбел дегенді ұқсан керек. Орынсызды істеме болсаң зерек. Мүйізі бар кісідей едірейіп, өзге жаннан болмасын түрің бөлек. Деп ысырапқа жеткізбей, сараңдыққа салынбай, орта жолды ұстануға шақырады. Ұмытпаңыз, басына хам өзіне өзгешелік бермек, адам олын бір бұзатын істеп, Абай айтқандай, ысырап мақтангөйліктен, көрініп қалудан, өзін өзгеден төмен санаудан, нәпсі құмарлықтан туындайды. Ал бұлардың бәрі рухани аштықтан, ішкі бостықтан, өмірдің мәнін түсінбеуден шығады. Нәтижесінде мұндай адам ішкі бостықты материалдық дүниелермен толтыруға талпынады. Үнемдеуде орта жол. Әрбір жақсы нәрсенің өлшеуі бар. Өлшеуінен асса жарамайды. Ішпек, жемек, кимек, күлмек, көңіл көтермек, құшпақ, сүймек, мал жинамақ, мәнсап іздемек, айлалы болмақ, алдан бастық. Бұл нәрсенің бәрінің де өлшеуі бар. Өлшеуінен асырса боғы шығады. Абай. Қаржы үнемдеу осы екен деп, қымбат уақытыңды арзанға айырбастап алудан абай бол. Мәселен, базардан сапалы әрі ең арзан қызанақ аламын деп, бүкіл базардағы қызанақтың бағасын сұрап, бірнеше сағат шарлап шығып, 1000 теңгеге үнемдегеніңмен оның есесіне қымбат уақытыңды жоғалтып алғаныңды білгейсің. Есептеп қарасаң, сенің бір сағатыңның құны 1000 теңге деген сөз. Іздеуге кеткен бір сағат пен энергия одан да пайдалы іске жұмсауға әбден болар еді. Ендеше ақша үнемдеген кезде уақытыңды бағалауды да ұмытпа. Сонымен қатар, ақша үнемдеймін деп жомарттық мінезге көлеңке түсіріп алмау жағында ескер. Сатушы да пайда тапсын. 500 теңге қымбат алғаныңмен біреуге пайдаң тиіп жатқанын ұмытпа. Үнемдеуде тым шектен шыққан адамның мінез құлқында ақау байқалып тұрады. 5-10 теңге үнемдей алмай қалса, ашуға беріліп, айналасының апшысын қуырып бітеді. Бара-бара шық бермес Шығайбай деген жаманатқа қалып жатады. Әрбір нәрсенің ортасын білген кісінің екі дүниеде де жүзі жарық болады. Кейде адамдар арзан такси ұстаймын деп сағаттап тұрады. Мұндай кезде де жомарттау болған жақсы. Ол да отбасын асырау үшін жүрген адам. Сондықтан 5-10 теңге болса да, оған пайда түссін деген ойда болған пенде әуелі уақытын үнемдейді, әрі сауап алады. Көңілі көтеріңкі жүреді. Тағы да арзан алуға болмас па еді, қымбат төлеп қойған жоқсын ба деген секілді өкініштен құтылады. Менің бұл мәселедегі ұстанымым осылай. Адамдарға пайда тигізу әрі уақытыңды үнемдеу. Басымды 5-10 теңге үнемдеу ісінен босату арқылы басқа маңызды істерді ойлауға әрі атқаруға көбірек мүмкіншілік табамын. Бұл тұрғыда сана кедейлігінен сақтану керек. Санасы кедей адам күллі дүниені қолыңа ұстаса да, өзін баймын деп есептемейді. Үнемдеудегі негізгі мақсат басқаларға алақан жаймау. Табысын оңды-солды шашып, керексіз жерге жұмсаған адам нағыз қажеттілік туған кезде қарызданып, қауғаланып, берекесі қашар анық. Мұның алдын алудың жолы табыстың бір бөлігін ай сайын жинап отыру. Қордағы ақшаны жоқ деп есептеп, қажеттіліктерді көрпеңе сай көселіп, қолдағы қалған қаржыңа қарай реттеген дұрыс. Осылай жасағанда белгілі бір уақыттан кейін қорда артық ақша пайда болады. Ақша тиыннан жиналады деген осы. Бірақ қаржылық сауатқа қатысты жазылған кейбір кітаптарда тапқан табыстың 10%-ын депозитке жинау арқылы баюға болатындығы айтылады. Алайда бұл тәсілде белгілі бір мөлшерде өсім бар болғандықтан, ислам қаржы талаптарына қайшы екенін білгеніміз жөн. Екіншіден, өсімнен көретін пайдаңды бір жылда инфляция жеп қояды.
Сондай-ақ өсіп келе жатқан баланың жан-жақты жетілуіне, түрлі спорт үйірмесіне, қосымша сабақтарға қатысып, білімі мен өнерін жетілдіруге ақша үнемдеу үлкен қателік. Себебі балаға инвестиция жас кезінде салынуы керек. Бала өсіп кеткеннен кейін жиналған ақшаның түкке де пайдасы жоқ. Білімсіз, өнерсіз ұрпақтың мына заманда өз орнын табуы екіталай. Абайдың «Құдайдан қорық, пендеден ұял». Балаң бала болсын десең, оқыт, мал аяма дегені бекер емес. Айлықтан ақша жинап, кәсіп бастаймын деу көп қиялдың бірі. Әрине, аса көп мөлшерде айлық болса, онда әңгіме басқа. Бірақ шайлыққа әрең жететін айлықты үнемдеп, қаржы жинап кәсіп бастаймын дегеннен гөрі, біліміңді жетілдіруге, өзіңе аямай инвестиция салған әлде қандай нәтижелі. Кәсіп бастау үшін ақшадан бұрын білім мен тәжірибе керек. Егер заманауи сауданы меңгерген тәжірибелі мықты маман болсаң, кез келген қалталы азаматқа барып, өз идеяңды айтып, жоба ұсына аласың. Серіктесіп, бизнес жасауға әбден болады. Жеке кәсібіңді бастамас бұрын ірі компанияларда жұмыс істеп, тәжірибе жинап алғаның пайдасы зор. Кәсіптің қыр-сырын меңгеріп, тәжірибе жинау үшін қаржылай тәуекелге түспейсің. Білімді, білікті, еңбекқор маманды кез келген компания дұрыс бағалайды. Жегендей болдым. Түркияның Стамбул қаласында жегендей болдым деп аталатын мешіт бар. Сөз жоқ, атауының өзі-ақ мешіттің тарихын білуге құштарлығыңды арттырып, қызығушылығыңды оятады. Мешіттің тарихы былай. 18 ғасырда Түркияда өмір сүрген Keçeci Хайреддин есімді бір қолөнерші болыпты. Шалқып тасыған бай да, сіңірі шыққан кедей де емес екен. Әйтеуір тапқан айлығы күндік шайлығына жететін ортаң қол тұрмысы бар. Осы адам патшалар салған әсем мешіттерге қызыға қарап, өзі де мешіт салғысы келеді. Бірақ ақшасы жетпейді. Сөйтіп ақша жинай бастайды. Жинағанда да қалай дейсіз ғой. Көңілі соққан, аңсары ауған қымбат асты жегендей болдым дейді екен де, оған жұмсайтын қаржысын тығып қояды. Осылайша 20 жыл дегенде шағын мешіт қаржысы құралыпты. Сол ақшаға қолөнерші Стамбулдың төрінен орташа мешіт тұрғызды. Міне, арада 300 жылдан астам уақыт өтті де, мешіттің есігі де, оны салдырған Keçeci Хайреддиннің амал дәптері де ашық. Алла тағала Keçeci Хайреддинге шын ниет үшін сауап келіп тұратын есікті ашық қалдырды. Ең маңыздысы, шебердің бұл амалы ұғатын жанға ысырапшылдыққа қарсы насихат һәм үлгі-өнеге. Қаржыны үнемдеу лайфхактары. Қаржыңызды кіріс-шығыс есебін жүргізуді әдетке айналдырыңыз. Ол үшін телефоныңызға CoinKeeper секілді тегін мобильді қосымша жүктеп алыңыз. Қосымшаға қаржының кіріс көздерін, айлық, жеке кәсіп тағы басқаны жазып қоюға болады. Сондай-ақ қаржы шығындайтын әрекеттерді, азық-түлік, киім-кешек, дәрі-дәрмек, балалардың оқуы, бензин тағы басқа ұяшықтарға бөліп, жұмсалған қаржыны көрсетіп жазып отыруға болады. Ай соңында қай әрекетті көп қаржы жұмсалғанын талдау жасап, оны дұрыс басқаруға қол жеткізесіз. Қосымшаны қолдану үшін YouTube каналындағы арнайы дәрістерді үйренуге болады. Ай сайын жалақының бір бөлігін басқа карточка есепшотқа салып жинаған тиімді. Бұлай істеу арқылы сіз ақшаны жоқ деп есептейсіз. Сонда санаңыз қолыңыздағы қалған ақшаға шақтап өмір сүруге өзін мәжбүрлейді. Көрпеңізге қарай көселесіз. Сауатты тамақтану, спортпен айналысу, себебі денсаулығы мықты адам емделуге артық қаржы шығындамайды. Темекі, ішімдік секілді зиянды әдеттерден арылу. Басқалармен бәсекелеспей өмір сүру. Дүкен базарларға азық-түлік, киім-кешек алуға барған кезде тізім жасап шығу. Тізіммен барған адам өзіне қажетін ғана алады. Олай болмағанда аса қажеті жоқ нәрсеге ақша шығындауыңыз мүмкін. Ұнаған нәрсені бірден алмаңыз, бірнеше күн күтіңіз. Себебі жарнаманың әсері һәм сол кезде көңіл-күйдің ықпалымен керексіз затты сатып алуыңыз бек мүмкін. Көп жағдайда қажет сияқты көрініп тұрған көп нәрсе эмоция тарқап, аптығыңыз басылған соң түкке керегі жоқ болып шығады. Бір зат сатып аларда өзіңізге бұл нәрсе шынымен маған керек пе? Қажеттілігі қанша? Бұнсыз өмір сүруге бола ма? Мұның баламасы бар ма? Секілді сұрақтар қойыңыз. Қажеттілігін анық болғанда ғана сатып алыңыз. Киім-кешекті маусымнан бұрын не кейін сатып алу. Мысалы, қыстық киімді көктемде, жаздық киімді күзде сатып алып қою. Дүкендер көбінесе маусымнан кейін заттарды жаппай арзан бағаға сатады. Дүкендердегі арнайы жеңілдіктерді пайдалану.
қағаз ақша ұстау. Қазір электронды ақшаның заманы болғандықтан кез келген жерде карточкамен төлем жасау оңай. Бірақ карточкамен төлем жасау қолма-қол ақша жаратқандай әсер қалдырмайды. Ақшаны аударғанда яки карточкамен төлегенде жұмсалған ақшаның мөлшері толық сезілмейтіндіктен әр нәрсені ала беруіңіз мүмкін. Ал қолма-қол төлегенде ақшаның құнын сезінесіз.